Айтөтек Батыс Қазақстан облысында тіршілікті қамтамасыз ететін нысандарды қорғау шаралары күшейтілді. Атап айтар болсақ, Оралда батыс су арнасы және жайық жылу энерго нысандары мен сорғылау станцияларында су тасқынына қарсы жұмыстар ұйымдастырылды. Қаланың 340 мың халқын сумен қамтамасыз ететін батыс су арнасы коммуналды кәсіпорны қазір қалыпты режимде жұмысын істеп тұр. Тұтастай алғанда Батыс Қазақстанда барлығы 20 мың шақырымнан астам электр желісі бар. Жайық жылу акционерлік қоғамының жайық өзені жағалауында орналасқан біздің насостық қалаға су беретін станциямыз. Осы насостық станцияға біздер деген жылу электр орталығына су беріп отырмыз. Тәулігіне 30 мыңнан астам текше метр су және қалаға ауыз суды беріп отырмыз осы насостық станциядан. Сәйкесінше бізде осы су беретін станцияны қорғап қалу үшін қазіргі уақытта осы насостық станцияның жан жағын құммен қоршау, қапшықтар қою және 1,5 км жуық топырақ себу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.